Сәлем достар, мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Достар, біз бүгін сіздерге менің ауылдағы күндерім болады. Ал біз бастайық. Достар, мен ауылға 6 күнге келдім, сондықтан кеттік. Той. Достар, бұл жақта еще мен жақтырмайтын, кешірім сұраймын, шамалы тамағым не істеп тұр. Бұл жақта менің жақтырмайтын айфон тауық бар, мен вообще ондай тауық, сиыр деген жақтырмаймын, сондықтан кеттік. Эй, апашым, ана қызымыз келеміз деген. Так, кеттім. О, ата, әжем, не істеп жатырсыздар? О, мен сүйікті печеньелерін дайындап қойыпсыз ғой. Ой, қалайсың? Муа. О, қалайсың? Муа. Жаным, көрінбей кеттің ғой. Ой, енді мен қалаға, ойбай, ауылға бір-екі күнге келдім. Жарайды, барып, ой, менің шифонерімнен киімді ауыстырып ал. Жарай ма? Жарайды. Тойна суымды құяйыншы. Менің не кітаптарым. Ой, телефонды әрең таптым. Қой, барып, не істеп алайын. Бірінші жуынып алайын. Барып. Так, болдым. Енді шашымды кептіріп алайын. Так, болдым. Енді мен мына киімді киіп алайын. Ой, бұл шамалы тер, сондықтан басқа киім. Ой, мына киімді кием ба енді? Ту. Мама, әжем менің үйде қоян асырайтын болған ба? Ой. Так, әжем маған шай құйып беріңізші. Жарайды, қызым, қазір. Міне, ала ғой. Жарайды. Міне, күшті тренд шықты ғой. Так, қой, мен де шайымды құйып алайын. Мә, әже, күшті екен, тамақ күшті болыпты. Рахмет. Ей, қызым, ана жақта, ана тауық бар, әлі ет бар. Ойбай, қандарыңыз жарылып кетпей ма? Жарайды, мен кеттім. Так, құрбыма звондайыншы. Алло, құрбым. Иә, қалай, не болды? Әсем. Ей, бүгін мен ауылға келдім. Қойшы, неше күнге? Бір-екі күнге келдім. Жарайды. Так, болдым. Мә, қатты ұйықтағым келіп тұр, барып ұйықтап алайыншы. Ой, қызымыз деген ауылға үйреніп қалар ма екен? Білмеймін ғой. Ей, кемпір, онан да шайыңды қойшы, шайың суық болып кетті ғой, чё-то. Жарайды, міне. Печеньең күшті ғой. Не істедің, заказ бердің бе, әлде өзің пісірдің? Ой, заказ, показ деген мен білмеймін. Өзім істедім ғой. Ой, сағат неше болды? Өлі, сағат 1 болып қалыпты ғой. Так, қой. Барып, мен бетімді жуып алайын, ұйқымды шамалы ашып алайын. Так. Болдым, бетімді сүртіп алайын. Так, тағы душқа түсіп алайын ба? Ой, қой. Так, мына киімді киіп алайын. Так. Ой, барып әжеме барайыншы. Ой, сіздер әлі тамақ ішіп отырсыздар ма? Ой, қызым, мынаны жинай салшы, жарай ма? Ақылды қызым ғой, мен ақылды қызым. Иә, иә, мен ақылды қызым. Қазір біз ана Күләш апаның үйіне барып келейік, иә? Көршінің үйіне. Жарайды, барып келе беріңіздер. Ой, жүр, Күләштің үйіне барып келейік. Так, ой, енді мыналарды жинайын. Енді ауылда осындай ау деймін. Бізде менің үйімде осы қызметші бар ғой. Өзі жинайды. Енді сондай негізі бұны да жинаған бұл. Не екен? Так, той әжем Күләш апаның үйіне кетті ма? Ол кім тағы? Той. Так, мына жақта, фу, мынау не? Еще әжем өз қолымен пол жуа ма? Ойбай. Так, қой, мынау, тауық соладым. Кәлекеге салып қояйын. Так. Так, болдым. Мына жаққа қойып қояйын. Так. Енді мынаны мен мына екеуін. Так, болдым. Так, ой, мен де барып далаға отырайыншы. Мен басқа киім киіп алайыншы, мынау да бір қайтадан киімді ауыстырдым ғой. Ой, неге ауыстырдым мен? Так, ой, мен достарымнан кетіппін. Достар, міне мен осындай киім киіп алдым. Так. Ана жақта не бұл ағаштағы? Барып көріп келейін. Ана жақта алма, алмұрт өседі екен ғой. Так, осыны алып алайын. Қайта жеп отырамын, рахаттанып. Мынаны салайын. Так, толдым, енді барайын. Так. Енді жеп отырамын. Мына қасыма қойып қояйын. Ну, алмалар, алмалар. Не, алманы тиктокта түсіретін лампа жоқ, не штатив жоқ. Мына жерге түсірейін ба? Ой, жоқ, бұл жерде тикток қояды. Так, осы жерге түсірейін. Я не. Так, түсіріп болдым. Мә, күшті шықты ғой. Мә, мынау не? Менің адамның гитара солар ма? Мә, мен дұрыс ондай алмаймын. Так, ана жақта біреу келе жатыр ма? Көріп келейін. Ай, қойшы, осы жерде отыр. Той, ата әжем Күләш апаның үйіне барып тауға кетті ма? Не істеп кетті? Так, қазір келіп қалатын шығар. Ой, күшті болды, иә? Иә, иә. Ой, қызым, ой, қызым, неге күтіп қалдым? Ой, сіздерді күттім. Ұйықтай бермедім ба? Ой, мен қорқамын. Ой, жарайды, жүр, ұйықтайық. Менше, мына светтерді өшірейік. Бір светтім. Қызым, сен ұйықтай ғой, жарай ма? Жарайды. Так, ой, қой, мына светтің барлығы жағылып тұр ма? Мынауымды киіп алайын. Так, қой, мен мынауымды болдым. Бірақ күн өткен соң. Ой, қызымыз қашан тұрады екен? Сағат уже 9 болайын деп жатыр. Ой, қызымды барып оятып келші. Жарайды. Қызым, тұра ғой. Әсем. Ой, әже, қашан тұрып алғансыздар? Мен қатты ұйқым келіп тұр. Ой, қызым, тұрсаңшы. Уже сағат 9 болайын деп жатыр ғой. Жарайды. Так, ой. Оятып келдім, ана жақта жуынып жатыр. А, жарайды. Так, жуынып болдым. Ой, әже, мен бүгін кететін болдым. Ой, қызым, неге? Ойбай. Әже, неге жылап жатсыз? Әлде мені жақсы көресіз ба? Ой, енді жақсы көрмегенде не істейді? Әжең сені өмір бақи жақсы көріп болады. Ей, кемпір, жылаған не? Болды, жыламаңдар. Қайта аман есен барып келсін деп айтайық. Иә, иә. Ой, жарайды, қызым. Болды, әже, жыламай қойыңыз. Жарайды. Так, кел, саған шай құйып берейін. Жеп алыңдар. Так. Қой, мен киімді киіп алайын, енді кетейін. Мә, бірақ ауға шамалы үйреніп қалған ем. Эх, кеттім. Әже, мен болдым. Әже, жыламаңыз, болды. Жарай, мен енді арасында 1-2 күннен кейін келіп тұрамын. Ой, жарайды, қызым. Жарайды, жарайды. Аман есен өзінің қалаға жетіп ма? Жарайды. Достар, осымен біздің видео аяқталды. Ал біз қоштасамыз, ал қош сау болыңыздар.